Сәлем дуслар, сезнең белән Алина Саф и без карыйбыз Мәликә Ес, Дем ал. Башлыйбыз. Шундый матур кыз. Солайдың сәулесі тыным бермей, жайменен тілдесуде. Айналам ойларға толы, қиялмен үндесуде. Тауып аралап тұңғиықты, жаралған түніммен түн қиялдың. Таңада ұшқын қалмадым, түн жібермейді ау, күнге болсын мейлі. Көрінбеймін көзге елестей, бұл әлеммен ойым келіспей. Тоқтатпа тек жүрегім үндей, сезіммен қозғал. Ауада кезенің мені терең ал, ерітсем сенің бойыңды. Ойында не барын мен біл, менімен демал, менімен. Солай күндейне боп көрінгенмен, іште жұмбағы тым көп. Сол жұмбақтың шешімін менімен тауып көр ал. Уақыт сәл баяулайды айналамды, ертегі сиқырға айналам. Шундый бик матур кыз, бик матур тавышы, бик матур бии. Монда күбрәк бии турында һәм җырлый. Белмим нәрсә турында ул җырлый, потому что мин бөтен нәрсәне аңламыйм. Аңладым вакыт турында, что минемчә вакыт тиз үтә, безгә бер нәрсәдер эшләргә кирәк. Минемчә, минем уйларда белмим нәрсә турында монда. Просто күбрәк ул җырлый һәм бии монда, и монда история юк, күрсәтми, мин просто тыңлап кына аңлап алмыйм. Миңа карарга кирәк нәрсә турында, может быть, хәзер була, белмибез. Ну, бик матур клип ясаган шундый. Сен жоғалтпа мені сеніммен, сен жіберме ал, өзге болса мейлі. Көрінбеймін көзге елестей, бұл әлеммен ойым келіспей. Тоқтатпа тек жүрегім үндей, сезіммен қозғал. Ауада кезенің мені терең ал, ерітем сені бойында. Ойында не барын мен білем, менімен бойыңа ем ал. Ойланба кезенің мені терең ал, ерітем сені бойында. Ойында не барын мен білем, бойыңа ем ал, менімен дем ал. Дәл осы сәттерді сақтап кел, бұл енді қайталанбайды білем. Біздің қосылыс тым ұлытау. Монда мәхәббәт турында әйтәләр, что вот мин үзен вакыт белән распоряжаюсь. На первый взгляд, ты как все. Нәрсә теләсәм телим, шуны эшлим. Может, ул әйтә, что син миңа кара, ә мин эшлим икенче әйберне. Да шулай ничек мин аңлыйм, потому что монда история әз и күп сүз әйтмисең, карыйсың, сез аңлыйсыз сүзләрне, мин күп аңламыйм, просто интуитивно нәрсәдер мин әйтәм. Но клип миңа ошады, шундый легкий, кызык, яхшы ясаган клип миңа бик ошады. Сезгә ошадымы? Комментарий языгыз. Сезнең белән булды Алина Саф. Рәхмәт сезгә карарган өчен, рәхмәт сезгә кергән өчен. Мин редко керәм, уку һәм белмим. Уку һәм памяти юк, чтоб төшерергә видео. Вот. Ну,
Мен постараться етем. Сау болыңыз, сіздің белән бұл бәлені сат. Сау болыңыз, рахмәт сезге.